Дүниенің басы той, аяғы мұң деген сөзін ұқпаппын баяғының. Азасынан анамның қайтарымда келді менің қасыма таяп інім. Ата әйгілі әулеттің шық бермесі, қонақ жайлап халықты күткен досы, әкесінің иықты шаруа қоры, шешесінің сүйікті сүт кенжесі. Осыншалық білсемші ойлы еді деп, кейде шалқып жүретін, кейде жүдеп. Шал секілді жер шұқып отырды да, орағытып алыстан сөйледі кеп. Әкең де жоқ, шешең жоқ үйімізде, қаламыз ба қалыпты күйімізде? Бұрынғыдай ойыңды бөлмейсің ғой, келмейсің ғой сен енді жиі бізге. Қаршадайдан қол үзіп кеткен едің, ел көзіңнен ертерек жетті өлеңің. Таңылдым мен бейнеткеш босағаға, танытсын деп алаңсыз көп көнерін. Көңілімді кемпір шал сезетінді, кең дүниені қиялым кезетінді. Ошақ үшін осынау шаңырақтың өз кеудемде сөндірдім өз отымды. Жолға қара деген соң жөнге қара, ие болдым отын, су, мал, қораға. Кенже бала алатын сауапты да, жауапты да беретін. Кенже бала бүлдірмеген тойымсыз көзгімдерді, бармасымда алысқа сездім денді. Қаптап жүрген оқыған феодалдан қайтсем дағы оқ бойы озғым келді. Болмашыға қор болған балғын шағай, бір шетінен қаланың салдым сарай. Талабымның тартылып дариялары, Арал құсап аралда қалдым солай. Шыдатты салт, бәріне шыдатты әдеп, жетер ме едім әлі де мұратқа көп. Көз жұмарда кемпір шал тағы өтінді, шаңырақты қалай да құлатпа деп. Ақтық сөзді аттауға бар мамалым, тіршіліктің тізгінін қолға аламын. Тарайсыңдар түгелдей шар тарапқа, туған үйде шошайып мен қаламын. Жоқ нәрсенің қыласың несін қайғы, айттың деме қайдағы тосын жайды. Алда бұлай кемпір шал бардағыдай, қосылмайды ау басымыз, қосылмайды. Кеңес берер кемеңгер болмасам да, қай бетіммен қараймын елге сонда? Басқа екен ғой орны қыз баланың, байғұс апам бас сұғар анда-санда. Анау үлкен ағаның жайы бөлек, ал сен болсаң бақ қуып байып әлек. Тым құрыса жылына бір соғыңдар, тұрмағанмен тықақтап айына кеп. Ертеңіне апайым мен жаңаға әрқайсымыз аттандық әр қалаға. Қақпа алдында қол бұлғап қала берді, қала берді кемсеңдеп кенже бала.